Жастық шақ даналықты қабылдайтын уақыт. Кәрілік оны пайдаланатын уақыт. Адамдар, адамгершілік етіңдерші. Ол сіздердің басты борыштарың. Бір күн түсіндіргенге қарағанда, бір сағат жұмыс көп үйретеді. Адасуға мыңдаған ақиқатқа бір ғана жол апарар. Бала туылғанда ақ қағаздай болып таза туады. Оның үстіне шимақты қалай салсаң, қағаз бетіне солай түседі. Бала тәрбиесі де солай. Өзің қалай тәрбиелесең, ол солай тәрбиеленеді. Бізде физиктер, геометрлер, химиктер, астрономдар, ақындар, музыканттар, суретшілер бар, алайда бізде азаматтар жоқ. Баланы өмір сүруге үйрету керек. 200-ді адамның жау болғанынан дос болғаны қауіпті. Қолыма қалам алған күнімді қарғысатсын. Оған дейін менде тек достар бар еді, ал қазір тек дұшпандар. Адам білмегендіктен адаспайды, білгішсінем деп адасады. Жүрек арқылы өткен ақыл тілі көпке жетеді. Балаң ақылды әрі есті болсын десең, дені сау мықты етіп өсір. Ол жұмыс істесін, әрекеттенсін, жүгірсін, айғайласын, тынымсыз қимыл үстінде болсын. Баланың балалығын тыйдым дегенше, ер жеткендегі даналығын тыйдым деңіз. Ең зор ізгі ерліктерді отанға деген сүйіспеншілік туғызған. Шынайы сыпайыгершілік адамдарға тілектестікпен қараудан тұрады. Батырлықты ұятсыздықпен және алаңғасарлықпен шатастырмау қажет. Ұстаз болу өз уақытын аямау, өзгенің бақытын аялау.